қадірлі қауым, аты жөнім ералы бекзат қайратұлы, қазақстан республикасының азаматымын. Жалпы менің қазіргі айтатын ісім, қазіргі айтатын дүнием ол өте маңызды және аса күрделі болып табылады. Жалпы біз 2011-2012 жылдары мынау Нұрлы көш бағдарламасы бойынша Шымкент қаласының Асар мөлтек ауданына көшіп келген болатынбыз. Жалпы 4-ші сынып оқығаннан бері мен Шымкент қаласы Асар мөлтек ауданы нөмір 704-ші үйде тұрып келдім. Жалпы ол үй ең басында Қыстауов Пердебек дейтін кісінің атында болған. Әкем және ол кісінің арасында екеуінің арасында келісім болған, яғни екеуі келіскен. Яғни бұл үйді Қыстауов Пердебек мырза менің әкемнің атына кейінірек ауыстырып береді деген ауызша келісім болған екен. Енді 2022 жылға қарай осы үйдің жалпы суммасы қателеспесем 10 миллион теңгеден асады. Соны төлеп бітетін уақытында Қыстауов Бердібек және ол кісінің жұбайы келіп, біз келіп шағымданған. Яғни біздің үйге келіп, бұл үйден шығыңдар, бұл үй біздікі деп айтқан. Бірақ та әрине біз онымен келіспедік. Дәл сол жылы 2022 жылы қателеспесем қазан айында бізді осы Шымкент қаласындағы Асар мөлтек ауданы 704-ші үйдің тіркеуінен шығарып жіберді. Сон соң 2023 жылы Шымкент қаласының Абай аудандық сотына мамыр айында мынау талап арыз келіп түскен. Яғни ол кісілер истец ретінде, біз ответчик ретінде үйде заңсыз тұрып жатыр, үйді біз қолдануымыз керек, үйден выселение жасауды сұраймыз деді. Шымкент қаласының Абай аудандық соты істі қарап 4-ші маусым күнгі шығарған шешіміне сәйкес, осы шешімге сәйкес 29 маусым күні 2023 жылы шығарған шешіміне сәйкес бізді үйден шығару туралы шешім қабылдады. Яғни осы жалпы Азаматтық кодекстің 260-шы, 264-шы баптары, одан кейінгі осы Азаматтық кодекстің 180-ші баптарына сәйкес ол кісілер жалпы бізден шығару туралы шешім қабылдаған болатын. Әрине біз бұл іспен, бұл соттың бұл шешімімен келіскен жоқпыз. Осыған байланысты біз Шымкент қаласының сотына, яғни апелляциялық сотқа шағымдандық. Апелляциялық сот істі қарады. Істі қарап 4-ші қазан күні 2023 жылы шешім шығарды. Ол шешім бойынша жалпы аудандық соттың шешімі өзгеріссіз қалдырылды. Сонда менің айтқым келгені, біз тұрып жатқан үйімізден айырылып жатырмыз. Тұрып жатқан үйімізден айырылып жатырмыз. Және осыған байланысты біз сотқа талап арыз түсірдік. Онда біз төлеген ақшаны қайтарып берсін деп. Яғни біз осы сотқа дейін. Ол іс қазір Түркістан облысының Ордабасы аудандық сотында қаралып жатыр. Жауапкер ретінде біз сол Қыстауов Пердебек мырзаның отбасының, ол кісінің өзін бердік. Бірақ ол кісілер оны орындаудан бас тартып жатыр. Менің таң қалатыным, біздегі әрине ол кісінің атында үй, біз менің әкем ешқандай да ол кісіден расписка немесе бір нотариустен келісім ештеңе алмаған. Сол себепті ол кісілер ол үйден шығудан әрине бас тартады. Бұл біздің үй деп жатыр, біз оның ақшасын бірақ төледік. Енді қазір біз жоғарғы сотқа, яғни кассациялық шағым түсіруге дайындалып жатырмыз. Бірақ та осы жерде менің сұрарым, осы жерден мен жоғарғы соттың төрағасына, Қазақстан республикасының президентіне және осы жалпы іс қаралып жатқан жалпы істі қарап жатқан судьялардан менің сұрарым, әділеттілікті сұраймын. Бұл жалпы бұл кісілердің әрекеттері, Қыстауов Бердібек мырзаның әрекеттері, бұл адамгершілік, жалпы моральға ештеңеге сәйкес келмейді. Мен ол шешіммен келіспеймін және ол үйден кетуден мен бас тартамын. Өйткені ол үйде мен бүкіл балалық шағым өтті, 12 жылдан бері сол үйде тұрып жатырмыз. Мен ол үйден кетуден бас тартамын және жоғары соттан, осы аудандық соттан, аудандық соттың және апелляциялық соттың шығарған шешімдерінің күшін жоюды және осы Түркістан облысының Ордабасы аудандық сотынан біздің жалпы талап арызымызды қанағаттандыруды сұраймын.